Қайырлы күн, бүгін сіздермен ерекше тағамның қыр-сырымен бөлісетін боламын. Ол бізде Корея елінің ұлттық тағамы кукси деп аталады. Кукси 1945 жылдан бері дайындалып келеді екен. Корея халқының ең сүйікті тағамы болып табылады. Куксиді тіпті мерекелерде, туған күндерде, тойларда дайындайды екен. Оны барлық сезонда дайындай беруге болады. Салқын және ыстық түрінде дайындалады. Алдымен етімізді осылай ұзыншақ қылып турап, қызып тұрған майда қуырып аламыз. 30-40 минут етіміз піскенше, келесі біз кимчи салатын дайындаймыз. Кимчи салаты капустадан жасалады. Капустамызды осылай жіңішке және ұзыншақ қылып турап аламыз. Артынан тұзымызды және сірке суымызды қосып араластырып, 10 минутқа капустаны қоятын боламыз. Ары қарай укропты, жасыл жуамызды ұсақтап турап қосамыз. Негізі өздеріңізде кинза болса, кинзаны да қоссаңыздар болады. Бұл өз қалауларыңызда. Сарымсақ қосамыз. Кимчи салаты ащы болғандықтан сарымсақты көбірек қосамыз. Бұл жерде және де қызыл ащы бұрыш қосылатын болады. Және күнбағыс майы. Осы жерде қиярды ұзыншақтап тураймыз, ал қызанақты кубиктап турасаңыздар болады. Осылай біздің кимчи салатымыз дайын болады. Енді қуырылып жатқан етімізге ораламыз. Пиязды осылай турап, артынан болгар тәтті бұрышын және жартылай ащы бұрышын турап қосатын боламыз. 30-40 минут қуырылып дайын болған етімізге осылай көкөністерімізді қосып 7-8 минут қуыратын боламыз. Дәміне қарай тұзды саламыз. Менде жартылай сүрленген ет болғандықтан еттің өзінің тұзы бар, сондықтан мен тұзды кішкене азырақ қосамын. Бұл кукси тамағын негізі кез келген еттен дайындай беруге болады. Тауықтың, сиырдың, жылқының үйіңізде қандай ет бар, сонымен дайындасаңыз болады. Келесі бізде лапшамызды пісіреміз. Қайнап тұрған суға лапшамызды толықтай салып 10 минутқа пісіріп, артынан суық сумен шайып аламыз. Суық сумен шаюдың себебі лапшалар бір-біріне жабысып қалмас үшін.
Келесі бізде жұмыртқалы блинчик. Жұмыртқаға азғантай тұз қосып, араластырып, кәдімгі блини сияқты пісіріп алатын боламыз. Дайын болған блиниді ұзыншақтап, жіңішке қылып турап аламыз. Бізде келесі соңғы етап кукси мури дайындаймыз. Менде қайнатылған салқын су фильтрленген. Оған осылай қиярды өкіштен өткізіп, қызанақты тура солай өкіштен өткізетін боламыз. Оған азғантай шай қасық сірке суын және соевый соус 2 ас қасықпен тұз және қант қосып араластырамыз. Осылай кукси мури дайын болады. Дайын болған куксиімізді әрқайсысынан тарелкаға салып, осылай ұсынасыз. Бұл Корея тағамы маған қатты ұнады. Егер сізге ұнаған болса, жазып көріңіз. Келесі қандай тағамның рецептісін күтесіз, комментарияға жазып кетсеңіз болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.